Әрдайым қазақ әйелі ерге серік қана емес, елге де тірек бола білді. Бұл дәлелдеуді қажет етпейтін аксиома. Арулар саясатты да, бизнесті де үй шаруасында қатар дөңгелетіп жүр. Тіпті мына біз тұрған Талдықорғандағы ірі сүт зауытының да тірлігін қайнатып, жұмысын жүйелеп жүргендердің 70% әйелдер. Солардың бірі келесі біздің кейіпкеріміз дәл қазір қауырт жұмыс үстінде. Талдықорғандық Бану Бакибаева 5 жылдан бері қаладағы сүт зауытында жұмыс істейді. Біз күнделікті тұтынып жүрген сүт өнімдерінің құрамын, сапасын қадағалайды. Екі баланың анасы ірі кәсіпорындағы жауапты маманның бірі. Сәлеметсіз бе, қайырлы күн Бану ханым. Сізді мерекеңізбен құттықтаймыз. Мына гүл жетісу телеарнасының атынан қабылдаймыз. Ой, рахмет. Жұмысқа қызу кірісіп кеткен сияқтысыз. Өз жұмысыңыз туралы айтып өтсеңіз жалпы. Бір күндік жұмысымды айтып берейін сіздерге. Таңертең келген кезде біз енді лабораторияға кіріп, сүт өнімдерін анализдерін алған қыздарды қараймыз. Соның консистенциясын көреміз. Содан кейін барып, қайсы дайын емес екенін соны тексеріп қадағалаймыз. Дәл қазір не тексеріп жатсыз? Салмағын өлшеп жатсыз ба? Қазір бізде міне сүттің фасовкасы жүріп жатыр. Біз сүттің салмағын тексереміз. Чтобы өзінің нормасынан кем болмайтындай салмағы дұрыс болу керек. Сүттің пленкаларын бәрін, жазулары бәрі дұрыс болып, енді халыққа жұмыс жасағаннан кейін бәрін дұрыстап жасау керек. Содан кейін соны қадағалап, қыздардың үстінен қарап тұрамыз. Бану ханымның жұмыс уақыты таңғы сағат 6-да басталады. Алдымен цехтің санитарлық жағдайын тексеріп шығады. Аралау барысында дайын өнімдердің сапасын, қышқылдығын, тазалығы мен дәмін көреді. Бағалағаннан кейін ғана зертханаға барады. Аталғанның барлығы талапқа сай болғаннан соң өнім буып түюге жіберіледі. Осы кезеңдерден өткен соң ғана зауыттың йогурт қаймағы, сүт айраны дүкен сөрелеріне жіберіледі. Жалпы өзіңіз енді сүттің, құрттың, ақ тағамдардың сапасын тексересіз ғой. Бала күніңізде осы нәрсені армандап бедіңіз. Қандай маман иесі болғыңыз келді? Мен ең бірінші өзім мамандығым медбике, акушерка. Бірақ енді кейбір медикаменттерге менде аллергия болғаннан кейін ол салада көп жұмыс жасай алмадым. Әрдайым бір жұмыс қой, күнде келесіз, осы сүтті қадағалайсыз, басқан тексересіз, көресіз, жұмыс жалықтырған кездері болған жоқ па? Одан кейін мына сіз атқаратын міндеттер нақты қандай қасиетті қажет етеді? Енді жұмыс деген енді жалықтырады деп айта алмаймын. Күнделікті бір жұмыс деген менде, бірақ енді жұмыс болғаннан кейін неше түрлі бола береді. Көп бізге қазір жаңадан қосылып жатқан продукциялар бар. Олардың компоненттері де бар, оның бәрін қазір қарап, соған үйреніп жатырмыз. Енді өзіміз енді жас емес болсақ та, жас оқушы сияқты көп нәрсеге көзқарас енді мына заманына сай болу үшін естіп алдыға тартылу керек деп өзім ойлаймын. Содан кейін дайындық, енді қызық деп, қызық өзіме, например, каждый әр күнім маған өзіме ерекше. Бұл зауыт айына 2000 тонна сүт өнімдерін шығарады, ал күніне 6-7 тонна сүзбе, 5 тонна қаймақ өндіреді. Кәсіпорын Талдықорғанға және Алматыға ақ тағамдарын жеткізеді. Сөйтіп өңірдің ғана емес, еліміздің экономикасын алға ілгерілетуде де үлкен маңызға ие. Бұл зауытта 120-дан аса маман еңбек етеді, ал негізгі жұмыс күші нәзік жандар. Жалпы қазақ қоғамындағы әйел тек отбасы ошағын сақтаушы ғана емес, сондай-ақ ол еліміздің қоғамдық, саяси және экономикалық өміріне елеулі үлес қосушы. Ернұр Медет, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы, Талдықорған.